Қазақстан мен Қытай ағын су көлемін құжат жүзінде бөліп алмақ. Екі ел арасында 25 өзен бар. Оның 23-і рәсімделмеген. Екі өзенді ғана келісіп пайдаланып отырмыз. Жалпы елдегі трансшекаралық ағын суларды реттеу мәселесі бұрыннан өзекті. Енді жауапты ведомство проблемаларды шешуге ірі қаржы институттарын тартпақ. Бұл өзен көлдердің экологиялық ахуалын жақсарту үшін қажет, дейді сарапшылар. Су ресурстары қысқарғанымен біз мынау өзіміздің жұмыстарды атқарып қандай ол тиімді суды пайдалану, оның мынау үнемді суды үнемдейтін технологияларды пайдалану арқылы, сонымен мынау қайта суды пайдалану арқылы біз мынау судың қысқарғанын экономикаға әсерін тигізбеуіміз керек. Керісінше, барлық экономика салалары өзінің қарқынды дамуын тағы да көрсету керек. Бүгінгі су кодексі де соған бағытталған.